Әубәкір Смаилов, Қазақстанның халық суретшісі, көрнекті қайраткер, отандық бейнелеу өнерінің дамуына өлшеусіз үлес қосқан тұлға. Өмірбаяны тұтас бір туындыға арқау бола алатын суретшінің шығармашылыққа деген талабы таудай еді. Гүлжазира Жұмаділқызы, 1928 жылы Әубәкір Смаилов тұңғыш жылжымалы көрмеге қатысқан екен. Жас суретші сондай ауқымды шараға қалай қатысып жүр? Осы жайлы айтып беріңізші. Семей өңіріндегі алғашқы жылжымалы көрмені Николай Крутильников ұйымдастырған еді. Бұны естіген Әубәкір Смаилов көрмеге келіп, өз суреттерін көрсеткен. Жас суретшінің бойындағы дарынды байқаған ұйымдастырушылар оның туындыларын бірден қабылдайды. Жергілікті газеттерде мәдени шараға қатысқан ең жас суретші жайлы бірнеше мақалада жарық көрген. Қателеспесем, Әубәкір ол кезде 15-ке толмаған бозбала. Оның түйеге мініп алып, Семей өлкесінің барлық ауылдарын аралап шыққандары жайлы жазған естеліктері бар. Жергілікті халық шеберлерді ықласпен қарсы алып, құрмет көрсеткен. Бұл сапар 2 айға созылыпты. Қорытынды көрме Қызылорда қаласында өтті. Мәдени шара аясындағы соңғы көрмеде Әубәкір Смаилов Мәскеуге оқуға жолдама алады. Тума талантымен көзге түскен жас суретшінің шығармашылық жолы осылай басталған. Біз Әубәкір Смаиловты көптеген теңдессіз туындылардың авторы, графика мен кескіндеме шебері, тіпті талантты карикатурашы ретінде білеміз. Сонымен қатар, ол қазақтың ұлттық киімі мен өнерін зерттеп, құнды тарихи мәліметтер жинаған. Әубәкір Смаиловтың мұрасының негізгі бағыты қайсы? Графикалық шығармалар ма? Әлде акварель бояумен салынған туындылар ма? Бейнелеу өнерінің қай бағытында суретші көп еңбектенді? Менің ойымша, Әубәкір Смаиловтың шығармашылығы кезең-кезеңмен дамып, жетілген. Әрине, оның суретші болып қалыптасып, дүниетанымының кеңеюіне Мәскеудегі оқуы ықпал етті. Бір кездері ол суреттерін тек акварель бояумен ғана салған. Өнеркәсіп тақырыбына арналған пейзаждар мен карикатуралар да көп. Ресейдің жоғарғы көркем сурет институтын бітіргеннен кейін небәрі 2 жыл өте салысымен Әубәкір Смаилов режиссер болуды көздеп 1934 жылы Мәскеуге қайта аттанады. Үздіксіз ізденісте жүрген жас суретші енді театр өнері институтына түседі. Қазақ драма театрында, балалар мен жасөспірімдер театрында режиссер болып жұмыс істеген ол, әрбір ісіне өте мұқият қарайтын. Жауапты адам болған екен. Иә, оныңыз рас, қиялын тербеп, шабыт сыйлайтын бағытты таңдап, жан тәнмен беріле еңбектенген. Одан кейін шебер режиссер болып спектакль қойғысы келді. Ол өнерді де меңгерді. Отандық би өнерін өркендетуге үлес қосып, балетмейстер не хореограф болуды мақсат етті. Киноға түссем деп дәрмандады. Жігітке 7 өнерде аз деп бекер айтылмаған. Нағыз өнер саңлағы шығармашылықтың барлық саласын білгісі келді. Өйткені оның табиғи болмысы, мінезі сонда еді. Шығармашылық пен еңбектің ерекше ләззат алатын. Сондықтан оның мұрасында әр түрлі бағыттағы туындылар бар. Әубәкір Смаиловтың шығармашылық жолын кезең-кезеңге бөліп қана қарауға болады. Дегенмен өз басым, суретші акварель бояумен салынған туындылармен танымал деп ойлаймын. Отандық бейнелеу өнерінің дамуына үлес қосқан суреттері еліміздің көптеген мұражайлары мен шетелдегі топтамаларда сақтаулы. Әубәкір Смаиловтың
өзіндік қолтаңбасымен салынған туындылар өнер сүйер қауымға жақсы таныс. Дарынды шебердің бірнеше суретін бірге қарап көрелік. Елуінші жылдардың ортасында Әубәкір Смаилов табиғат көріністерін асқан шеберлікпен бейнелейтін жасампас суреткерге айналды. Тамаша туындыларының бірі «Хан Тәңірі». Осы сурет жайлы әңгімелеп бере аласыз ба? Әубәкір Смаилов бұл туындыны 1959 жыл салған. «Хан Тәңірі». Іле Алатау баурайының сөзбен айтып жеткізе алмас сұлулығы, қазақтың дархан даласының әсемдігі бейнеленген шығарма. Автор, пейзаж жанрындағы бұл суретте мал шаруашылығына бейімделген халықтың күнделікті тіршілігін бейнелеген. Онда жайбарақат жайылып жүрген мал табыны мен киіз үйлерді көруге болады. Көкте қалықтап, тік ұшақ ұшып барады. Қандайда бір құпиясы, астарлы мағынасы жоқ туынды деп айтуға болады. Суреттің басты көрінісі жазық даланың үстінен қарап тұрған алып Хан Тәңірі тауы. Мәрмәр тас секілді көрінетін асқақ тау бірнеше түспен боялған. Режиссер мамандығын игерген Әубәкір Смаилов күнделікті көріністі сахналағысы келгендей. Дәл сол мезетті жеткізгісі келген жасампаз шебер тауды суреттеу кезінде бірнеше түс пен ерекше бейнелеу әдісін қолданды. Зер салып қарасаңыз, таудың жоғарғы жағынан қызғылт реңк байқалады, ал ұшар басы ақ түске боялған. Таудың баурайындағы жайлау шегі жоқ кеңістік секілді. Әубәкір Смаилов кеңістікті бейнелеуде осы әдісті жиі қолданатын. Көрермен ұшы-қиыры жоқ жазық даладан көз алмайды. Алыстағы таулардың арасынан бұралаңдап аққан өзен көрінеді. Бұл табиғи көріністің тағы бір ерекшелігі. Сурет тігінен салынған. Әдетте пейзаждар көлденеңнен салынады. Ал Әубәкір Смаилов тік форматты жиі қолданған суретші. Туған өлкесінің теңдессіз сұлулығын жырға қоспаған ақын жазушылар жоқ шығар. Сол секілді қылғалам шеберлері де туған елдің табиғатын жиі бейнелейді. Әубәкір Смаилов қазақ даласының әсем көріністерін айрықша суреттеген авторлардың бірі. Туған жердің табиғаты тақырыбына арналған суреттердің бірі «Жуалы даласында» деп аталады. Монументалды кескіндеме бағытында салынған туынды ұлылығымен, тылсым сырмен таң қалдырады. Автор табиғат көрінісін бірнеше бояуды үйлестіріп отырып суреттей білген. Ашық және қою түстерді қатар қолдану арқылы туындының мағынасын аша түседі. Бұл суретте адам мен табиғат арасындағы тығыз байланыс айқын көрініп тұр. Әубәкір Смаилов табиғат көрінісін монументалды бағытта бейнелесе, жайылымда жүрген жылқылар суретте қозғалыстың бар екенін айғақтайды. Қиялына ерік берген автор аспандағы бұлттарды шауып бара жатқан аттар секілді бейнелеген. Бұл ерекшеліктер қылғалам шеберінің өзіне тән шығармашылық көзқарасы мен ерекше бейнелеу әдісін білдіреді. Туған жердің сұлулығына тамсанған автор табиғат тақырыбы қазақ өнері мен мәдениетінің ажырамас бөлігі екендігін жеткізгісі келгендей. Ықылым заманнан көшпелі өмір салтын ұстанған қазақ халқының өмірі, салт дәстүрі мен тұрмысы жиі суреттелген тақырыптың бірі. Осылайша автор
тарихты дәріптеп, ата-баба мұрасын қағаз бетіне түсіруді мақсат тұтқан. Әубәкір Смайыловтың 1972 жыл салған «Қарағұйрықтар алқабатты» туындысынан шебердің жетіліп, шығармашылық дамудың тағы бір биігіне шыққанын байқауға болады. Автор көрерменге қарағұйрық жануарының табиғи болмысын ашып көрсетуге тырысады. Жазық алқапта жайбарақат жайылып жүретін олар бөгде дыбыс, не қимылды бірден байқайтын сақ әрі үркек жануарлар. Тек адам аяғы баспайтын жерде ғана оларға ешқандай қауіп төнбейді. Суретші тылсым тіршілігі бұзылмаған табиғи ортаның келбетін жеткізгісі келгендей. Суреттің бергі жағында бейнеленген жануарлар мен табиғаттың көрінісі ерекше үйлесім тауып, тұтас композицияның негізін қалап тұр. Қылғалам шебері қолданған бояуларда туындының мағынасын ашады. Осы туындыға қарап тұрып, Әубәкір Смайылов шығармашылығының кемелденген түсін, бірнеше бояуды араластыра отырып, әрбір көріністің мазмұнын дәл жеткізе білген шеберге айналғанын байқаймыз. Пейзаж жанрының барлық заңдылықтар мен ерекшеліктері сақтала отырып салынған туындыдан дархан даланың тынысы мен әуені естіліп тұрғандай. Қарағанды көмір кені. Әубәкір Смайылов шығармашылығындағы ең маңызды туындылардың бірі. Суретші өндіріс тақырыбын жақсы көргендіктен оған қайта айналып келе бергенін айта кету керек. Ол кезде ғылыми техникалық дамудың арқасында қазақ елінде көптеген өндіріс пен өнеркәсіп нысандары ашылып жатты. Көптеген ақын жазушылар ауыр жағдайда еңбек ететін адамдардың тағдыры мен бейнесіне арналған шығармалар жазды. Елдегі өзгерістерді суретшілер де бейнеледі. Адамды еңбекке шақырып, оның жемісін көрсету сол кезде жиі қозғалған тақырыптардың бірі. Қарағандыда көмір өндіру жұмысы қарқынды жүрді. Әубәкір Смайыловтың өзі Қарағандыда туып өскен азамат, әкесі кенші болған. Сондықтан кеншілердің ауыр еңбегі жайлы жақсы біледі. Өндіріс тақырыбын жиі бейнелеуінің себебі осы болса керек. Жер қойнауында дамыл таппастан еңбектенген жұмысшылардың жағдайы мен қилы тағдырын өз көзімен көріп өскен суретші. Қарапайым көрерменге шынайы көріністі жеткізгісі келген. Композицияның бер жағында жұмыс істеп жүрген адамдар, арғы жақта бейнеленген ауыр техникалық нысан, будақтап шыққан түтін, бұның бәрі адамзаттың арқасында жасалған. Әубәкір Смайылов графика мен кескіндеме жанрларымен қатар акварель бояу мен бейнелеудің қыр-сырын жетік меңгерген қылғалам шебері болды. Бұған дейінгі бірнеше хабарымызда акварель бояу мен салудың қаншалықты қиын екенін айтқанбыз. Майлы бояумен салынған суретті түзеп, дұрыстауға болады. Ал акварельмен салынған туындыны өзгерту мүмкін емес. Сол себепті акварельмен салғысы келген автор бояудың барлық ерекшеліктерін жақсы білуі тиіс. Қандай түсті пайдалану керектігін де бірден түсінуі керек. Сондықтан болар, акварель техникасын шебер қолданған суретшілер өнер әлемінде үлкен құрметке ие. Асқақ таулардың ұшар басы мен ақша бұлттарды, табиғат көріністерін акварельмен салған суретшінің қиялында шек жоқ тәрізді. Табиғаттың барлық күйі мен келбетін шынайы етіп жеткізе білген Әубәкір Смайыловтың көп деген туындылары тігінен салынған. Бұл формат асқар шыңның бар ұлылығы мен тәкаппарлығын жеткізуге ықпал еткендей. Ал адам қажырлы еңбегінің арқасында тау мен тасты қопарып, шыңның биігіне көтерілуге асыққан тұлға. Ол да композицияның басты мәнін құрап тұр. Кейбір туындыларында автор табиғат пен адам арасындағы тығыз байланысты
қарым-қатынасты көрсетуге тырысады. Адамзат пен әлем үздіксіз үйлесімде тіршілік етсе екен деп ойлайтындай. Тақырыптары мен айтар ойы ұқсас болғанымен, акварельді туындылар кескіндеме бағытындағы суреттерден өзгеше. Женіл ашық түстер, көрініске нәзіктік пен жарық сәуле беріп тұрғандай. Адам қиялына еріп беретін кеңістікте бар. Әубәкір Смайловтың жұмыстарында аспан мен асқақ таулар, жазықталарында көп болуы сондықтан болар. Өнертанушылар Әубәкір Смайловтың әмбебап суретші болғанын айтады. Оның шығармашылық мұрасында түрлі жанрларда салынған туындылар бар. Автор тұрмыстық және табиғи көріністермен қатар адам бейнесін суреттеуде алдына жан салмаған шебер. Портреттік жанрда жемісті еңбек еткен Әубәкір Смайловтың мұрасында ел тарихында өшпес із қалдырған тұлғалардың бейнесі бар. Сондай туындылардың бірі 19-шы ғасырда қазақ халқының ұлт-азаттық көтерілісін бастаған әскери қолбасшы қазақ хандығының соңғы ханы Кенесары Қасымұлының портреті. Автор ақ киізге көтеріліп хан болып сайланған Кенесарының бейнесіне ірілік беруге тырысқандай. Кенептің мөлшері ханның бейнесі үшін тар болып тұрған тәрізді. Суретші қазақ халқының азаттығы мен тәуелсіздігі жолында көптеген шайқасқа қатысып, парасатты басшылығымен есте қалған Кенесары ханды алып тұлға ретінде бейнелегісі келгендей. Қырынан салынған портретте рухы мықты, көреген батыл қолбасшы суреттеледі. Хан бейнесінің ар жағында асқақ таулар мен жауға қарсы шауып бара жатқан сарбаздар көрінеді. Осының бәрі қазақ елінің тарихында із қалдырған дара тұлғаның бейнесін толықтырып тұрғандай. Әубәкір Смайловтың «Боз торғай» атты туындысы автор шығармашылығындағы көрнекті жұмыстардың бірі. Қылғалам шебері жетік меңгерген барлық бейнелеу техникасы мен әдіс тәсілдерін үйлестіре отырып қолданған. Композицияда жоғарғы нүкте, ауқымды нысан, кеңістікте бар. Монументалды бағытта салынған суретте табиғи көрініс толыққанды бейнеленген. Бұған биік таудың етегіндегі ағаштар, бұлақ басынан су ішкен қозылар, әуеде қалқып ұшып бара жатқан құстың бейнесі дәлел. Боз торғай картинасына көз салған көрермен табиғаттың теңдессіз сұлулығын, бірнеше нәзік түске боялған тау мен ағашты көреді. Жасыл және қызғылт түстердің көбірек қолданылғанын да байқауға болады. Жалпы, бірнеше түсті үйлесімді пайдалану автордың бойына туа біткен қасиет деуге де болады. Неге десеңіз, Әубәкір Смайловтың анасы қолөнер бұйымдарын жасап, құрақ көрпе тіккен ісмер адам болған екен. Боз торғай туындысы да қазақтың құрақ көрпесіне ұқсас. Қанып және ашық түстерді қоса отырып, толыққанды композиция жасау тәжірибелі, дарынды қылғалам шеберіне тән қасиет. Қазақтың ұлттық құндылықтары мен тарихын, өнерін жіті зерттеген суретшінің мақсаты жастайынан көріп білгенін қағаз бетіне түсіріп, келер ұрпаққа мұра қылып қалдыру еді. Сол себепті оның шығармашылығында ел тарихының көрнекті өкілдерінің портреттері, туған жер табиғаты, тарихи оқиғалар көп. Отандық бейнелеу өнерінің негізін қалауға өлшеусіз үлес қосқан кемел суретшілердің бірі Әубәкір Смайловтың туындылары
өзекті тақырыптарды, нәзік бояуларды таңдау шеберлігімен таң қалдырады.